Алматы облысы Райымбек ауданының малшылары бил шығынға батып жатыр. Себебі осыдан 2 апта бұрын тізеден келетін қар жауып, соңынан 100-ден аса қой ешкі қырылып қалған болатын. Енді ол аздай жергілікті билік ешкінге өтемақы төленбейді деп отыр. Бұл көрікті мекеннің тұрғындары анау мынау қарға онша таңырқамайтын. Өйткені бұл жер таулы мекен болғандықтан жұқа қар әрдайым жауып тұрады. Бірақ өткен айда жауған қалың әрі нығызғар бұл жердің тұрғындарына біраз қиындықтар туғызып кеткен сынды. Кегеннен тауға қарай өрлеу үшін арнайы көліктер қажет екен. Ал мамырдың аяғына қарай қар жауып, мал шығыны болған кезде мал дәрігерлері шалға жайлауларға атпен қатынаған. Мынау сол кезде еске салатын әуесқой түсірілім. Алайда маусым туса да бұл таулы аймақтың желі мен ызғары саябырсымай тұр. Қар жауған мезгілде азықсыз қалған қой ешкі суық пен аштыққа шыдамай қырылып қалған. Бірнеше жылдан бері Көкбұлақ пен Екаша жайлауын жайлап келе жатқан малшылар мұндай қарды бұрын соңды көрмепті. Міне көмдік 25 ешкі, 6 қой, 6 қозы, 9 лақ жатыр. Ауданнан адамдар кеп тексерді, суретке тартты, амандығымызды біліп өтпейді. Кісілер келді, келеді тиіспе дегеннен кейін біз шыдамадық. 2 метр қалдықта көміп тастадық. Райымбек ауданының әкімшілігі қар жауған күні дереу комиссия құрып, жеке шаруа қожалықтарының қанша малы қырылғанын анықтапты. Аудан орталығы Кегеннен ары таулы жолмен 25-30 шақырымдық қашықтағы жайлауларға шөп жеткізіліп, көмек көрсетілгенін айтты. Бірақ өтемақы төленбейтін болыпты. Қой ешкіден 110 бас шығын болды. Оның ішінде жаңағы 57-сі ешкі, 18-і қой, жаңағы 35-і қозымен лақ. Бұның бәрі жаңағы жетілмеген, әлі былай өзінің қоғын ала қоймаған әлсіз малдар болған болатын. Енді оның бәрін біз жаңағы ветеринарлық врачтар барып көріп тексеріп, бір жерге жинап, жаңағы өртеді. Оларға компенсация деген жоқ, өйткені ол әркім жеке меншік, өзінің малы қоспа мал болуы мүмкін, басқа болуы мүмкін. Енді оларға біз компенсация төлеп береміз деп айта алмаймыз. Биылғы жаздың салқын әрі қолайсыздау болып тұрғанын қойшылар да растап отыр. Жетім қозыларын қолдан емізіп, киіз үйлерінде пеш жағып жылынуға мәжбүр мал иелері күннің жылынып жердің көктеуін тағатсыздана күтіп отыр. Мирас Мұқашев, Дмитрий Попов, 7 арна, Алматы облысынан.